Армысыздар көзі қарақты көрермен. Қашанда қара сөзді де, дана сөзді де кітаптан іздеген халықпыз. Кітаптың күні келмеске кеткен жоқ. Оқушысының қатары ғана азайды. Әйтсе де, оқитындардың соңғы буыны осы деседі. Ал жұлдыздардың ішінде де қолынан кітап тастамай, жата жастана оқитындар бар десе, сенесіз бе? Дәл қазір сіз ашы шындықтың айқара шығуына куә болмақсыз. Ал ашы шындықты ашып айтатын мен Айдын Шалқар. Ендеше кел жұлдыздар оқылық тақырыбындағы әңгіме алаңына қош келдіңіз. Күнәй емес дейді, кітабы ұрлап кетті ғой деймін сол. Шынын айтсам, өзімді кітап оқитындардың қатарына жатқызбаймын. Оларға сәл ғана әрине анадай көркемдік деңгейі жетіспейді, енді оқымаған ғой. Эстрада әншілермен әңгіменің сондайлық бірі сондай болмайды. Әйтеуір ас үйдің төңірегінде сол барып кел шауып келдің айналасында ауыл ішінде дегендей. Ақылды бір желіміз бар ғой, содан тауып алып жатамыз. Әншілікпен ол тоймен той жүресің, гастрольде жүресің, ол кітап оқитында шамасы болмайды. Тақырыпты айқындау үшін мағамына кейстегі заттар көмекке келмек. Кітап, көзілдірік және жылтыр журнал. Көріп жүрсек те көндігіп қалдық. Рухани қажеттіліктің кейінгі орындарға асырылып, тұрмыстық деңгейдің алға шыққаны бар. Еркін ой мен көркем сөйлеуді қамтамасыз ететін дағдының жойылып, кітап оқитындар қатары сиреп, тіпті жақын күндері қызыл кітапқа енетін түрі бар. Сахнада сәні мен әні жарасып, көңілді кейіпте көз сүйсіндіретін әншілерді қолында кітаппен елестете аласыз ба? Жоқ десеңіз, қателесесіз. Жыл басталғалы бері алдына әртүрлі мақсат пен міндет қойып, тізім жасайтындар ішінде олар да бар. Ал кітап оқу ол жоспарға кіре ме? Жұлдыздар жауабын естейік. Кітап оқу жоспарға әдетте емес, ол кітап оқу дағды. Кітап енді өнер адам болғаннан кейін үнемізден істеп отыру керек. Жалпы тіл өзінің сөздік қорында байту үшін де ой санаңы дамыту үшін де әрбір кітап оқыған сайын адам оқыған сайын өзінің білімсіз екеніне көз жетеді. Мен былай айтамын, біреу айтады маған, осындай бір оқыдық ба деп осындай кітап. А, оқыдым десем оқимын деп, оқымадым десе барып іздеп жүріп тауып аламын. Былтыр мысалы Орхан Бөкейдің құлының менің деген оқымаппын мен бір жаман жерім. Баяғыда театр институтында үзіндісін ойнадық, соны толығымен. Сондай нәрсе, қазір біреу кісі айтты, өзі бір орта жастың өзі тоқырауы болады екен ғой. Сен осы Луиза Хей дегенді оқышы дейді маған. Соны тауып алып оқыдым. Көмектесті, Синельников, Хей, в общем, сондай. Сөйтіп, абылай арнайы, әрине кітапханаға өтірік айтпайын енді. Жылына бір кремау, бір көзімді өтіп баратқанда уақытымызға кіріп кетейінші деп. Абылай керемет енді оқимын деп айтамайым. Жалпы оқу керек. Иә, жалпы оқу керек, оны бәрі біледі. Бірақ бәрі де сөзді ісімен дәлелдеп жүрме. Маңыздысы да осы. Бұрын басымыз бос кезде, студенттік кездерде менің досым кітап болатын. Себебі кітап оқығанды қатты жақсы көремін. Енді ол кездерде бізде желі жағы қатты дамымаған заман болғандықтан бекен, көбірек кітапқа өзімнің көңілім алып тұрады. Бүгінгі кездер енді кітапты жиі оқиым деп айтпаймын. Желіміз бар ғой, содан тауып алып жатамыз, ақпараттың барлығын дайын тұрады. Дегенмен кітап оқығанның бір алатын әсері бір бөлек болады. Оны сен тез-тез бәрін ақпаратты бірден алмайсың. Жайлап-жайлап оқыған сайын ол қызығына ене бересің, басыңды ала алмай ішіне кіріп кетесің ғой. Сондықтан бүгінгі күні енді мына тұрмыстық жағдай отбасы болғаннан кейін жиі кітапқа үңіліп отырамын деп айта алмаймын. Тұрмысты сана билесе, бұрынғы әдеттеріңізді тәрк етуге тура келеді. Сәнгер жады жұмысты басты назарда ұстағандықтан кітапқа уақыт табыла бермейді дейді. Енді біз көбінесе енді кітапты оқимыз ғой, бірақ енді ашығын айтқанда қазір интернет дегендей Facebook жүйелер өте көп. Сондықтан біз көбінесе телефонда, интернетте отырамыз. Өткен әрі бері шапқылап жүреміз, жұмыс бабымен болсын. Сонымен енді өтірік айтпай ақ қояйын, азынан кешкеден кітапты оқимын деп. Өткені кейбіреулер енді айтып мақтанып жатады, мүмкін рас шығар, бірақ енді біз көбінесе жұмыс істейміз. Романтикалық әндердің орындаушысы Айдарбек кітап оқымаймын деп ашық айтты. Әнші жігіт өз таңдауын әлде қашан жасаған сыңайлы. Шынын айтсам, өзімді кітап оқитындардың қатарына жатқызбаймын. Негізі ниет бар. Сәті түсіп жатса, жолға шыққан кездері бір кейде есіме алып, осы кітап алып кетейінші деп бір сондай бір бос уақыттарда жолға шыққан кезде болмаса бір жан-жақта жұмыспен жүресің, әрбір кейде уақытта болмайды, сол кейде ойлаймын бір кітап оқып бір бастасам, мысалы басын аяғын дейін оқып тастайтын сондай бір әдетім бар. Уақыт тауып оқуға тырысам. Енді бір сол кітаптан бір бас алмай, жаңағыдай бір қалай айтсақ болады, бір кез келген кітапты оқи беремін деп айта алмаймын, бірақ өзім бір
ішінен бір керек дүниелер алсам екен деп, әйтеуір соған бір кіргім келіп, соның ішінде, соның кітаптың бір дүниесінде жүргім келіп қалатын бір кездер болады. Пойызда жүргенде, ұшақта болғанда, кейде жаңағы кептелістерде өзім жүретін машинамда бар. Кітап осы қазір Аласапран деген кітапты бастап оқып жатырмын. Екі томын алып қойдым. Бір томы үйде тұр, екінші томы машинамда. Сол үйде тұрған анатомын оқимын. Мында келгенде жаңағы машинада жүрген сол бірінші томын оқимын. Солай-солай енді өзімнің жағы сөздік қорымды, одан кейін жағы өзіміздің тарихымыз бар деген сияқты. Ақын Иосиф Бродский, егер бір адам кітап оқымаса, бұл оның өз қасіреті. Ал миллиондаған адамдар кітап оқымаса, тұтас бір ұлттың қасіреті деген екен. Жұлдыздардың кітап оқымауы қасірет емес шығар, бірақ а деп ауыз ашқанда екі ауыз сөздің басын құрай алмау кімге де болса жараспас. Көзілдірік киіп, оғымыздың кейпіне ену емес, сауаттылық деңгейін арттырса жөн. Қазақстандық кітап сүйер жастар iBookU жобасын жақсы білсе керек. Марина Шарипова негізін қалап, бірнеше идеяларды біріктірген жоба әр қалада дәстүр бойынша кітап алмасу шараларын өткізіп, ай сайын белгілі бір кітапты талқылауды мақсат тұтқан. Хит TV арнасы да аталған жобаның ұйымдастырушыларымен бірге Жұлдызбен кітап атты жоба ұйымдастырған еді. Жобаға қонақ болған Гүлнәр Селбаева, Мақпал Исабековалар өздерінің сүйікті кітабының бірнеше данасын жасырып, оны оқырмандар тауып алуға тиіс болды. Мұндай шаралар көрерменнің кітапқа деген қызығушылығын арттырып, көпке дейін ұмытылмас әсер сыйласа керек. Ерекше әсер қалдырған кітапты атап айта аласыз ба? Гюго человек, который смеется. Мен оны әр жылда ақтарып беттерін оқып. Баян Нұрмышева өзіне әсер етіп, ықпалын тигізген кітаптарымен бөлісті. Кәдімгі автобиографиялық кітаптар болады. Олы адамдардың өмірбаянын оқып, өміріне бір үңіліп, өзіңе бір болашақ өміріңе қажетті дүниелерді алып деген сияқты сондай кітаптарды жақсы ұнатам. Енді оның ішінде мен Ақан Сері Ақтоқтыны оқыған болатын. Өте қызық болды мен үшін. Абай жолы да өте қызық, бірақ Абай жолын енді бір рет оқу аз шығар. Әр оқыған сайын бір әртүрлі әсерде боласың, әртүрлі бір түсінік пайда бола бастайтын секілді. Одан кейін мына француздың атақты әншісі Эдит Пиаф туралы, соның өмірбаяны туралы бір кітап оқыдым. Ол да өте қызық кітап. Сондықтан кітап менің өмірімді өзгертпейді, бірақ та бір өзіме қызықты ақпараттар алуға өте қызық мен үшін. Ең бірінші маған қатты әсер еткен кітап Мұхтар Мағауиннің Аласапыран романы өте тарихи роман. Жалпы мен өзім кинода болсын тарихи киноларда, шығармада болсын тарихи шығармаларды оқып жақсы көремін. Бірақ өзімнің ең сүйікті жазушым бұл екі жазушы, Оралхан Бөкенов пен Шыңғыс Айтматов. Бұл екеуі енді бүкіл шығармаларын оқып шықтым десем де болады. Мұхтар өзінің жалпы авторлар көп қой, жалғыз біздікі ғана емес. Алыс жақын шетелдік әдебиеттеріне Рабиндранат Тагор, Бернард Шоу, басқа да ұлы ақындар бар. Эрнест Хемингуэй, Джек Лондон. Міне осылардың шығармалары керемет. Мартин Иден деген шығармалары бар мысалы. Өте тамаша шығармалар. Шыңғыс Айтматов пен Оралхан Бөкей сынды әдебиет алыптарын сүйіп оқитын актердің заманауи қаламгерлер жайы ойы қызықтырды. Сөйтсек, кітап құмар, өткенді аңсап, қолда барды көзгелмейтіндердің қатарынан емес екен. Бүгінгінің қаламгерлерін де бір адамдай білетін болып шықты. Заманауи қаламгерлердің қазір осы кейінгі кезде жазып отқан көбінесе өзімнің замандасым Бейбіт Сарыбайдың әңгімелерін айтып жалпы мейірім деген кітап шықты біраз жыл болды. Осы жақында мен романтик емеспін шықты. Енді мен романтик емеспін дегенді қолға алып жатырмын. Осы биылғы 2017-дегі ең басты жоспарым. Жоспар болғанда ең басты кітабым сол Бейбіт Сарыбайдың несімен шығармаларымен басталмақ. Жалпы егер адамға ой салатын, түйсік беретін дүние болатын болса, қазіргі кезде кімнің Мұхтар Шығанаевпен, осы кімнің Шыңғыс Айтматовтың шың басындағы оқиға, ғасыр айырығында сырласу деген кітаптар, өте керемет кітаптар, өте тамаша кітап. Өнер адамдарына міндетті түрде оқу керек ол кітаптарды. Сосын кімнің Оралхан Бөкейдің Ақтау Керейсі қандай керемет шығарма. Жалпы әрбір әңгімелерін қысқа-қысқа мен қас құрылған дүниесі бар. Негізі адам өзі фантазиясын, ой өрісін дамытқысы келетін болса, ол шағын әңгімелерден бастау керек. Көп деген әңгімелер бар. Сосын бізде кітап оқудың жүйесі жоқ, жүйесін білмейміз. Бірден романды оқығымыз келеді, қамтығымыз келеді. Бірінші сол ақынның жалпы мен өзім методикам, тәсілім, менің мектеп кезінде ұстазым солай үйреткен. Бір шығарманы бір жазушының романын оқу үшін
Sen alдымен сол романға дейін кел дейді. Бірінші әңгімесінен баста. Екінші повесін оқы. Үшінші пьесасы бар ма, оны оқы. Очерктерін оқы, жазбаларын оқы. Сөйтіп ақырындап, ақырындап, ақырындап сен сол бүкіл ойыңды, санаңды, дүниетанымыңды сол жазушының стиліне ыңғайлайсың. Яғни не айтпақ екенін, сонда романды оқитын болсаң, сенің қабылдауың мейлінше тез болады. Мысалы, бірден Абай жолын оқымай, алдымен Мұхтар Әуезовтің шағын әңгімелерінен бастап, Қорғансыз дүнкені повестері бар, солардан бастап ақырын-ақырын мен сол бүкіл Мұхтар Әуезовтің әңгімелерін оқып келіп, пьесаларын оқып келіп, ең соңында осы Абай жолы романын оқыдым. Оның өзінде 5-6 рет оқыдым. Мысалы, осы уақытқа дейін былайша айтқан кезде. Жалпы сондай әрбір шығарманы оқу үшін бірінші сол ақынның дүниетанымымен таныспасаң, сол ақынның стилін, жалпы ақынның өзінің бір жазушының несі болады ғой, қолтаңбасы болады ғой, соның қолтаңбасы мен жалпы дүниетанымын білу үшін алдымен сол шағын әңгімелерден бастау, кішкентайдан үйреніп бастау. Сонда ғана әрбір оқыған кітабың, романың өзіне сіңімді болады, сосын сол романнан өзің керек дүниеңді тауып отырасың. Актер Бақыт Тұшаев бізде кітап оқудың қалыптасқан жүйесі жоқ дейді. Жүйе қалыптастыру үшін күніне бір бет болса да оқу керек болар. Ал көпшілік әлі күнге балашақта оқыған кітабын еске түсірумен шектеліп жүр. Мен өзім 16 жасымда Дейл Карнегіні оқығам, көбісі білетін шығар. Бірақ енді сол кезде бір рет оқып шыққан кезде мен түсінбегем, өйткені Дейл Карнеги ол философия туралы да кітабы. Ол өмірмен алынған нәрсе, сондықтан да мен оны 18 жаста тағы да оқып шыққанмын, сонда мен әсер алдым. Бүкіл біздің өміріміз ол философия екен. Философия деген не деген кезде, философия деген өмір. Сол кітапты мен енді көп әсер алдым. Әрине Абай жолдары, Мұхтар Әуезовтер бар, әрине Мұқали Мақатаевтың кітаптары бар, керемет дегендей. Бірақ менің ойымша енді ол кісілер енді классика ғой, оны бәріміз де оқимыз, міндеттіміз оқуға. Ал енді бұндай жаңа философиялық түрі, психология қазіргі заманға байланысты, мысалы бір бизнес дегендей көптеген соларды оқу керек, басқа ештеңе қарамай оқу керек. Мен өзім соңғы кітабым мынау кеше ғана кім Татьяна Александр Верещагин деген өте жақсы кітап екен. Жоғарғы деңгейдегі адамдар. Қадір өте. Сонда не айтпақшы келді? Мен өзім ойладым. Бұл кітапта не бар екен деп. Ашып қарасам өте керемет. Яғни адамның жоғарғы деңгейдегі қазіргі кездегі өзін-өзін бағалауы, есеп беруі, анализ жасауы, болашаққа болжауы, сол сияқты өте көп нәрсе алып отырмын. Адам кітап оқыған кезде өзіне жақын нәрсені іздейді ғой. Сондықтан біз өнерде де мына кітапты оқып отырған кезде өзіңе байланысты нәрсені егер тапсаң, сен бақытты адамсың. Көп жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра. Сазгер әрі әнші Марат Омаровқа маңыздысы оқыған кітабынан өзін таба білуі. Әр адам қағаз бетіне өзінде жоқ іздейді деген ол қолға түскенді емес. Керек кітапты оқуға кеңес береді. Мысалы, Карнегидің кітаптары кезінде Айвенго деген тарихи кітаптарды оқығам. Сосын қазақи кітаптардың өзіміздің Абай жолын оқып үлкен әсер аласыз. Қара сөздері мысалы. Одан кейін мынау имандылық жолында көптеген кітаптар болды, тазалыққа байланысты, жанның тазалығына. Ал енді шынымен де айтқан кезде енді жаңағы соңғы кітабым осы жаңағы өте қызық мен үшін. Онда да қысқа-қысқа жазылған нәрселер. Сонда мысалы кітапта болады ғой, проза сияқты. Сон оны оқу уақыт керек та. Сон қысқа жазылған нұсқа, қысқа оймен. Сол ойды алып қаласың, мынаны осы ойды алып қалғаннан кейін ары қарай сол дамыта бастайсың. Мен сол жақсы сияқты. Сондықтан да мынау қанатты сөздер өте қажет. Қанатты сөздердің өте пайдасы зор. Соңғы оқыған кітабым осыдан 2 жыл бұрын Мұхтар Әуезовтің Абай жолы деген атты кітабын оқыдым. 4 томындай бар. Жалпы бірақ тек бір томның өзін соңына дейін аяқтамын. Соған кейде өзім ойлаймын, бастаған зат соңына дейін апару керек еді деген бір ой келді. Ой келеді кез. 4 томыдай бар деп күллі қазаққа танымал роман эпопеяның қанша томнан тұратындарынан бейхабар екенін хабар беріп қойған Айдарбектің тіпті бір томын да аяқтай алмағанын түсінуге болатын шығар. Ойлы кітапқа жас әншінің тісі батпаса керек. Шыны керек айтып тұрмын ғой. Тек сол Абай жолын оқыдым. Авторын есіме түспей тұр. Орысша қалай толшы еді. Жарайды Айдарбек, тым ұзақ ойландыңыз ғой. Ары қарай қинамай-ақ қояйық. Әли, Айя, ең бастысы осы кітаптан сендер көп нәрсені біліп үйренесіңдер. Білім аласыңдар. Білім? Ол не? Кітапты ерекше тез оқумен ерекшеленгендер болғанын тарихтан білеміз. Әрине ол тез оқсам деп емес, барынша көп оқсам деген ниеттен туған әрекет.
Кітапты оқи білуде өнер, таңдап талғау бір басқа да, алдыңа келгенде оқи беру бір бөлек. Көбісі қызығушылығына қарай өз саласына байласты, кәсіпті кітап оқуға кетер емес. Қолына түскенде емес, таңдап талғап оқса тіпті жақсы. Кітап ақтарғаннан жылтыр журнал парақтағанды жөн көрсеші. Қазір Инстаграм парақшасында оқыған кітаптармен бөлісіп, ол жайлы пікір жазатын жастар көп. Қайсысы шын оқып, кімдікі жарнама екен ажырату қиын емес. Бірақ көбісінің жазары сәндегі Шантарам, До встречи с тобой сынды кітаптар. Талғамға талас жоқ десек те, осыған қарап, ағымға ілесіп жылжығаны ма деген ой келеді. Ал ел алдында жүрген елеулі жандар қандай кітаптарды кеңес берер екен? Задорнов, Жванецкий, оларды әрине Измайлов, өзіміздікін, Кенжекеевті, Мұхтар Шерім, Найман Таев, өте қазір жақсы, Бейбіт Сарбай, өте сатирик, сондай өткір-өткір нәрселерді жазып жүрді, сондай-сондай. Бірақ жас қақшылар өкінішке орай, қазір кішкене аздық өкінішке орай. КВН-да ойнағандар жазады көбінесе, телехикаяларға, сол, оларға сәл ғана әрине-анадай көркемдік деңгей жетіспейді, ен оқымаған ғой өкінішке орай. Аблай жақсы, Сейтке Жахметов баялар, сондай-сондай ысқақшылар болатын енді. Жарасқан Абдыраш марқұм қайтыс болып кетті. Оқып жатсақ, біз көбінесе сол біздің өзіміздің сән әлеміміз, кино индустрияның туралы не болып жатыр, жаңалықтар, болашақта не болады дегендей, қандай психологтар бар, қандай философиялық түрде дегендей сондай кітаптарды оқып жатамыз енді қолымыздан келгенше. Иә, кәсібіне байланысты кітаптар кім-кімді де болса қызықтырса керек. Таңдаған мамандығында мардымды ақпарат берер басылымды жадыда парақтаймын дейді. Алайда кітап әлемі мен сән саласы үш қайнаса сорпасы қосылмас деп ойласаңыз қателесесіз. Оны жақында ғана болып өткен сұлулық сайысындағы жағдай дәлелдеп бергендей болды. Қоғамдық белсенді Әнуар Нұрпейісовтің сұлулық сайысында қатысушыға қойған тосын сұрағы біраз уақыт талқыға түсіп, елдің бәрінің құлағына жетті. Көрмеген болсаңыз, міне. Скажите, пожалуйста, три книги, которые ты мне посоветуешь прочитать за... Вот я так и знала, что ты хочешь еще усложнить процесс. Три книги. Три. Да. Какие эти три книги будут? Болашақта дамаса өзімнің балама «Қан мен тер» деп трилогиясы Әнуар Нұрпейісовтің. Жоқ, мен оны жазған жоқпын. Әбдіжалы мен Нұрпейісов. Одан кейін көптің пікірі екіге бөлінді. Бірі сұлулық сайысына келген қыздан кітап жайын сұрау орынсыз деп сөксе, келесілері қыздардан алдымен білім жайын сұраған дұрыс деп қолдап жатты. Мүмкін Әнуардың ойы бар жоғы кітап оқу керек екенін көптің есіне салу ғана болған шығар. Көбінесе өзіміздің саламызға байланысты, өткені бізде күнде-күнде өзгеріп жатады ғой сән әлемде. Бүгін былай болса, ертең басқаша болып отырады, соны енді біз білуіміз керек деп міндетті деп ойлаймын. Соны енді сол интернет жүйесінде дегендей кітап арқылы да біліп жатамыз. Шыны керек, қазір кітап оқитын қол тимейді, себебі менде тіршілік көп. Кітап түгілі там телефонмен сөйлесу, интернеттен бір нәрсе оқуға да қол тимей жатады. Себебі бала шағам бар, өзімнің қаншама жобаларым бар, тіршілігім бар, бірақ қолдан келгенше әрқашанда оқуға тырысамын. Жолда бір сапарда жүрсем, я болмаса ұйықтап кеткенше, енді қазір өзімнің кішкентай балаларым көп болғаннан кейін соларға қатысты көп кітаптарды көп оқимын. Психология сияқты кішкентай балаларға сондай қандай тәрбие беру, я болмаса әрқашанда Дейли Карнегидің кітаптарын қайталап оқудан шаршамай, бизнеске қатысты өзім бизнес леди болғаннан кейін. Бизнес леди қазір көбінесе өзі үшін емес, балалар үшін оқиды екен. Десе де өзге әдебиеттен де хабарсыз емеспін дейді өзі. Әдебиет жағынан да баса кітаптар оқуға қалай айтса болады, ниет бар, жоспар. Иншалла енді Құдай қаласа уақытым тиіп жатса оқимын ба деген кітаптар көп. Абай жолы басқа да енді әдебиет жағынан орыс мектебінде оқығамын өзім. Лермонтов, Пушкин сияқты көбінесе орысша оқитынмын. Орыс садигіне де бардым балабақшаға. Бірақ қазақшаны әрқашанда ұмытпаймын. Қолдан келгенше оқып тұруға тырысамын қазақша кітаптарды. Бірақ көбінесе шыны керек орысша кітаптар оқимын. Махаббат тұрғысында жақсы көп ұнайды маған. Тарихи жаңағы сосын поэзия оқығандарды жақсы көремін, поэзия оқығанды. Оқимын, бірақ жаттамаймын, бірақ оқып шығамын барлығын. Ал жаттайтын болсам, мен жаттап алуға болады, а бірақ кейде бір жаттап қалатындарым болады. Бір өзің бір жаныңа ілініп қалады, бір оқ деп қалатын. Сол кезде қызығып бір 4-5 қайталап бір жаттап алатын кездер бар. Жалпы сол махаббат тұрғысында ең бастысы сол сондай кітаптарды оқыған жақсы көремін. Махаббат жайлы оқығанды ұнататын әншіге Нұршайықовтың махаббат қызық мол жылдары ұнамағанда ше. Бір сәт өзін кітап кейіпкері ретінде сезінгенін де жасырмады ол. Аяқтап болмасам да сол кітабымды оқып жүріп жоғалтып алдым негізі. Жаңағы кітап
Орлоо күнөө эмес дейди го негизи. Күнөө эмес дейт. Китабы дурлап кетти го дейм сол. Бирок энди ал китап сол сатып алуу керек болуп жүр. Махабат кызык мол жылдар деген китап. Сол кездеги сол ана кызды сүрөттөө кыз менен жигиттин махабаты ана өзүм менде жатаканада жаттым го. Сол жатаканага келүү, сонун ичинде жүрүү, бир студент өмүрүм менин көз алдымдан өтүп жаткандай болду. Жалпы бир кудду менин өмүрүм сыяктуу да. Шоу-бизнестің той бизнесі әр әншінің өз бағыты болатыны сынды. Кітап оқитындар мен кітап бетін ашпайтындар деп тағы бір санатқа бөлсек, қалай болар екен? Мектептен кейін кітапқа қарамаған болса, кейінгі туындыларды қайдан білсін, бәлкім дәл осы себепті де сахна сұлулар мен серілерін оқитындар қатарына жатқыза бермесе керек. Олай болса, сөзімен де, ізімен де себеп тауып беретіндер бар болғаны. Расында да мындай түсініктің қайдан қашан пайда болғаны белгісіз. Әншілерді оқымыстыға жатқызбайды көбісі. Уақыт жоқ дейді, қазір интернет заман дейді, кітап, электронды кітаптар көп қой. Play Market-тен болмаса, басқадан неше түрлі сайттар бар. Солардан жүктеп алып, оқи беруге болады. Ол міндетті түрде кітап құшақтап, болмаса қараңғы жерде шам жағып отыруды міндетті емес. Ол қазір заман дамыған. Менің ұялы телефонымның өзіне 50 шақты кітап жүктелген. Бос уақытым барлығында, тіпті пробкада тұрған кезде, тығында тұрған кезде де ашып қарап, рекнесін оқуға болады. Иә, айдың жарығын айнаға түсіріп кітап оқитын заманның келмеске кеткені қашан? Электронды кітаптар қазір күндіз-түні қолыңызда. Сәл ғана қызығушылық білдірсеңіз болғаны, аталған әлемнің өзіңіз үшін талай таңғажайыбын ашатыныңызға біз кепіл. Өнер адамы үшін әрине қолданыста сұхбаттар беру кезінде, содан кейін әңгімелескен кезде өзің ой-өрісіңді оқыған білім арқылы көрсетуге болады. Бізде бір жаман әдет, жаман сырын айтамын деп шынын айтты дегендей, жаман әдет осы нәрсеге бара бермейміз. Өнер адамы көбінесе осы сұхбат беру жағына келген кезде көңілің толмайды, бір басың, бір сөзін, бір әңгіменің басын шалып, екіншісін аяғын аяқтайды. Сосын бізде осы кей жағдайда қазақ тілін өтпеген ба деп қаласың мектеп, өйткені бастауыш, баяндауыш, анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыш. Міне осы дүниені баяндаушыны басына жібереді, бастауышты соңына жібереді, әрбір әңгіменің жүйесі айтады. А оның барлығы не осындай оқымағандықтан. Жаға шуға қиналатын кейбір жас әншілердің әсерінен бе өнерлі халықты ойлыларға теңей бермейді. Жұлдыздарымыз мынау қаңтар айының басынан бастап, мысалы, демалыста 10-15 күнде. Сол жаңағы шетелге болсын, басқа бір демалыс орындарында болсын, санаторияда болсын, өзінің денсаулығына байланысты барған кезде мен ойлаймын, сол кезде уақыт тауып кітап оқиды деп ойлаймын. Себебі кітаптан көп нәрсе аласыз, көп ой береді. Сондықтан өте қажет. Сол кезде өткені жаңа суета сует дейді ғой, жалпы болып жатқан тірлік тіршілік мынау үлкен болып отқан мынау қиыншылықтардың бәрін шегертіп тастап, өзіңіз бос, еркін, уақытыңыз бар. Сол кезде бір шамамен. Сонда егер кітап оқығанда сіз мысалы өз қалада тұрып жаңағы қу тіршілік бар, бір телефон шалып қалады, болмаса бір жаққа шақырып қалады, сол кезде сіз кітап оқығанмен ол алмайсыз өзіңізге, ләззат алмайсыз, өйткені оны сіңіре алмайсыз. Ол сіңіру үшін уақыт керек, 4-5 сағаттай. Оны түнде кешке жатарда мысалы, оның енді қаншама информация бар, әлеуметтік желі, теледидарда, соның бәрі біреу жаңа телефон шалып, мысалы ренжитіндер бар дегендей. Бірақ соған қарамастан сол уақыт таба біледі ғой, бірақ енді сондай бір кедергілер болмаса, жалпы жастар оқитын шығар. Себебі керек нәрсе ол, жастарға өте қажет нәрсе. Көпшілікке үлгі болып жүрген шын мәнісінде жоғары мына аға буын қатарынан өздеріңіз білесіз, Сәкен ағамыз өзінің жаңағы кітапханасы бар, сөрелерінде қаншама кітаптар бар. Одан кейін енді Мейрамбек Бесбай ағамыз бар. Жалпы менің ойымша кітап оқитын аға буын көп. Одан кейін енді өзім құрдастарым, өзім замандастарым арасында бар деп айта аламын. Бір көргем жаңағы Төреғали Төрәлін өзінің страницасында бес ғасыр жырлайды кітабын салып, сол кезінде бала кезімнен бастап оқығам деп салғанын көргем. Бес ғасыр жырлайдын оқығам деген Төреғали Төрәлі қазір кітап оқып жүр ме? Жоқ па, білмейміз. Қазір кітапханаға барса да кітап оқу үшін бармайтын көрінеді. Керемет кітапхана екен, қаншама кітаптары бар, әдемі-әдемі. Өтірік айтамын, ресторанда жүрміз. Одан кейін енді ақындар бар. Енді ақындарға ешқандай әңгіме жоқ қой, енді олар сол кітаппен жаңағы система алатын кісілер ғой, енді олар өздерін сусындатып деген сияқты. Бәрін емесе, бәрін кітап оқиды деп айта алмаймын. Бірақ енді жалпы атап айтып кеткен жігіттер оқи алады, оқиды. Себебі мен өз көзіммен соның ішінде Сәкен ағамды шын мәнісінде құрмет тұтамын. Сондай бір өзінің жаңағы инстаграм парақшасына кез келген жаңағы адамның өзінің ой салатын дүниелер жазып салып отырады. Сондықтан да мен әрқашан
Сондай ағаларымыздың болғанына мен өте қуаныштым. Әр бір адам егер ниеті болса, ол барлығына үлгеруге болады деп ойлаймын. Жалпы ниет бар, уақыт деп те айтуға да болады, бірақ уақытқа да кінәлауға да болмайды. Сол себептен бұл жерде мүмкін мен басқа саламен, басқа іспен айналысқаннан кейін шығар. Көбіне ол кітапқа деген көңіл бөлмегендігім шығар. Деп ақталған Айдарбек кітап оқуды әркім үшін міндет деп санайтын болып шықты. Әрбір актер, әрбір өнер адам міндет деп ойлаймын. Оқыған мен тек өнер адам емес, енді ол жалпы да ол жақсы ғой. Кино көріп, мысалы, кинода барлығы мысалы сценарий болсын, әрбір жерде осы картина бәрі дайын тұрады. Көресің, өзіңше бір басқаша бір ләззат алып қайтасың. Ал кітапта сен өзіңнің ойың, өзіңнің ош айтқанда воображение, қиялың ғой. Қиялыңмен бөлісіп басқаша бір сезім аласын деп ойлаймын. Өркениеттің ұлы көшінде әр ұлттың межелі орны ондағы халықтың қанша кітап оқитыны мен өлшенеді деген сөз бар. Шоу-бизнестің шаужайын өкілдерінің қаншалықты кітап оқитындықтарымен өлшей алмасақ та, сауаттылық әрі жан-жақты хабардарлық деңгейін анықтауға жетіп жатыр. Өнер адамдары арасында жүріп өткен жолы мен өткен өмірін кітапқа айналдырып, жататындарды да жиі кездестіреміз. Ол көбіне естелікке толы кітаптар. Меруерт Түсіпбаеваның «Менің еркектерім», Ләйлә Сұлтанқызының «Менің екінші кітабым» туындылары жайлы оқырман құлағдар. Жақында бұл қатарды Баян Есентаева өзі жайлы кітабымен толықтырмақ. Баян Мақсатқызы өз парақшасына жаңа кітаптың үзінділерімен белсенді түрде бөлісіп жүр. Продюсердің жобалары сынды бұл кітабы да оқырман назарынан тыс қалмайтыны анық. Күні кеше ғана Жолдас Бек деген азамат ертеде КазГУ-ды бітірген филология, сол журналистика жағынан азаматты ұсыныс жасады. Марат аға, осылай кітап жазсаңыз, бірге жазсақ, осылай өміріңіз туралы деп ұсыныстар жасалып жатыр. Ойда бар. Көп нәрсе. Енді ол шынымен де бір кітабым шыққан, менің кітабым «Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды» деген нотасымен әндерім 70-80 шақты әндерім шығып, ертедегі 90-шы жылдардан бері. Одан кейін енді жаңағы көбінесе ғимарат салумен, Астанадағы көп шаруалармен кітап шыққан жоқ. Ал актер Бақыт Тұшаев болса, көп оқығанмен қоймай, ерекше жемісті және нәтижелі оқуды құп көреді. Еститінім осы Зинол Қабдолыптар, жалпы мықты-мықты драматургтер ақындарым, Рамайдын Доғалиптардың керемет драма өнерден кітап бар, өте тамаша. Ал кімнің Зинол Қабдолыптың сатира жанрын жазылған, осы сатираның не екенін түсіндіретін кітап бар. Мен соның кітаптарын, сол кісілердің еститінім. Кітап оқыған кезде біздің де мысалы біздің аға буын актерларымыз Қасым Жәкібаевтар, Нұрмұхан Жандуриндер, Әнуар Молдабековтер, міне осы кісілер кітап оқыған кезде кітапты жейді дейді. Кәдімгі бір күнге екі күнде бір романдар тауысып отырады дейді. Бір күнде 800 бет кітап оқыған адам болады. Мен оны түсінбейтінмін, шынымен бұл қалай, шынымен қалай оқуға болады? Сөйтсем оның бір стилі бар екен. Ол енді көп оқыған сайын өзі келе береді, түсінікті болады адамға. Сол екі күнде асық соқсаң бір күнде, жалпы екі күнде бір роман бітіруге болады. Зейін қоятын болсаң, үш күнде бір роман бітіруге болады. Тіпті жақсылап тұрып, оның әрбір бүкіл шегешінің ішінде қазбалап оқитын болсаң, мысалы тілі ауыр кітаптар, романдар болады. Сондай кезде тіпті бір аптаға ішінде өзіңе енді әрбір керек сөзін карандашпен болғанмай, керек сөзін мысалы айталық, аласапыранда бір сөз бар дейік, иә, бір адамға керекті дүние, адамға керекті сөз өмірде қолдануға тура келеді. Сол сөз бір отырыстарда үлкен жерлерде айтылатын жерлерде қолдануға тура келген кезде асты міндетті түрде қарандашпен сызып арт жақтағы бетіне сол қай бетте жазылған түрде отырсаң болды. Ең соңында романды оқып бітіргеннен кейін ана өзіңнің қойын дәптеріңе жазып жүрсең, ол өзіңе пайда, артынан кейін өшіріп тастайсың қарандашпен. Алдыңғы қаламгер үлгі тұтар азаматтардың кітап оқуынан үлгі тұтып, актердің өзі де бұл істі жайбасар емес екен. Үлгі болса қанекей басқа замандастарына. Ол кітапты оқитын бірінші жоспар құру, ойлану керек та, қандай кітап керек, қажет екен өзінің жанына, тән, жүрегіне жақын, санына ой беретін, санасына ой беріп, жүрегіне сезім беретін. Сонда ол ләззат алады. Содан ол шабыт алады. Сол өмірдің не екенін білесің, өмір қызық, керемет. Мен ана төңкеріліп алсын, сіз ана кітаптан да ләззат аласыз. Солай ғой өмірде. Деген композитор өзінің музыкасымен салыстырып, әр нәрсе өзіңді қоршаған ортаға байланысты дейді. Мысалы мен, мысалы кетіп бара жатамын да, өзім шаңғылдап барып, бір жерден бастап жаңағы күй сандық іздей бастаймын мысалға да. Сол жерде барып ойнап не барсам. Мысалы Бибі Мариямның ана билеп атқанына барған кезде, ол кірмеймін де оны. Барғанда басқа бөлмеге барып жаңағы өзімше ойнап өзім бір шабыт аламын да, аура. Мынау жалпы мына кітап оқуда бір ортаға да байланысты.
ортаға. Бір ортадан бір жақсы өзің орта тапсаң, достарыңды сол мақсатта мысалы, имандылықта мысалы көбінесе таза жүруде, тазалықта бір өзіңе бір үлкен әсер алып, осы өмірге келгеннен кейін мен не үшін келдім? Осы өмірге не қалдыруым керек? Ары қарай халқыма не қажет? Өзіме, семьяма, отбасыма, болашақта дегенде. Сонда бір жақсы нәрсе алсаң, сіз бақыт. Көбінесе ол әртістердің қол тимейді кітап оқуға шыны керек. Бізде енді мен де тиетін шығар, мен өткен қанша жыл үйде отырдым. А, нақты әншілікпен жүрген, сол әншілік қана табыс көзін көретін өнер жолындағы кісілер олар оқымайды деп ойлаймын мен. Өткені әншілікпен ол той жүресін, гастрольде жүресін, ол кітап оқитында шамасы болмайды. Адам шаршайды, жүйкен тозады, кәдімгідей. Көзін ілініп кеткеніне сол мәз боласында жолай жүріп. Өзім ондай жүрген кездерім болды. Шыны керек арты ойтып жүргім дегенмен сол себепті мен жан-жақты саланы бірге алып, ізденіп жүруге тырысам. Өткені нақты әнші болатын менің арманымда жоқ. Өзімді ерте қартайтқым келмейді. Мен кәдімгі таза бір жақсы адам сияқты өмір сүргім келеді. Шынайы да, сонда кітап оқып, таза ауа жұтып, дүниеге бала шаға алып келіп, оларға көңіл бөліп деген сияқты. А мен көшеде бүйтіп, тойда өзімнің очередімді күтіп, ондай өмірді қаламаймын. Енді әншілік бойда болғаннан кейін саласың, ол менің табыс жолым емес, оған үміттенбеймін де әншілікпен табыс табамын деп. Сол себепті ол өзімнің хоббиім болғаннан кейін мен жан-жақты маған табыс алып келетін жолдарынан бизнес жасап қойған. Мысалы, мен лонж бар, салондарым бар, ол жаққа барып мен маникюр, өзіме педикюр сетіп отырып кітап оқысам болады. Мына ресторанға келіп тамақтанып отырып кітап оқып, жұртпен сөйлесіп, телевизор қарап дегендей шама бар да. Ал құры әншілікпен жүрсем, мен ешқандай өмірде қызықшылықты, нағыз бір өмірдің бір мағынасын сезе алмай қаламын ба деп ойлаймын. Әлбетте, барлық құбылысқа себеп не сылтау табуға болады. Барлығы өзіңізге байланысты екенін де ұмытпағайсыз. Ойлау жүйесін кітап деген өсірет, сөйлеу мәнерінде. Одан кейін жалпы қазақ деген енді қазақтың өзінің қазақтың кітабын оқу керек жалпы да. Ал енді мен орысша дегенім, енді ол жаңағы мына кино саласына келіп жатырмын ғой жайлап. Сондықтан да жаңағы орысша бір сондайтын рөлдер бар. Оған да өзімді бақсынағым келеді. Кітап жазу сәнге айналды десек сенбессіз. Айтары бардың бәрі кітап жаза алады. Тіпті ғаламторда Мада есіммен белгілі блогер де өзінің жиратты кітабын жақын арада оқырмандар назарына ұсынбақшы. Шағын әңгімелермен құралған кітап ғаламтордағы оқырмандардың сұранысынан туған дүние дейді Маданың өзі. Әдебиеттегі жаңалықтарды былай қойғанда бүкіл әлемде болып жатқан өзгерістерді біліп жүрген жөн. Қашанда сарқылмайтын сылтау уақытқа әкеп соқса да, санаға селқос қарамау үшін де бүгінгінің адамдары кітап оқымайды деген аңыздың күл талқанын шығарар сәт жеткен сынды. Алдымен ақпарат ғасырының адамдары ақпаратты қайдан алып жүргенін анықтап алайық. Көгілдір экран, мерзімді басылым немесе радио. Айтылғандардың қайсысы қазір қолданыс пен сұранысқа ие десек, ғаламторда айтар едік ау. Себебі жоғарыда айтылғандар емес, самсаған әлеуметтік желілердің дені басым. Әрине, интернет арқылы, Facebook арқылы болсын, интернет, теледидарды қолымыздан келгенше, бірақ уақыттың аздығы болған, уақыт аз болғандықтан, біз әрине теледидарды өкінішке орай аз көреміз, бірақ қолымыздан келгенше көріп отырамыз. Әрине, журнал, газет ол бар. Ақпарат көбінесе Facebook-тан аламын. Facebook қазір нағыз ақпараттың ортасы, ақпараттың майданы, ақпараттың қазаны, ошағы мазап жатқан. Көбінесе Фейсбукқа жақсы болды. Ал қалған уақыттарда аптасына екі рет міндетті түрде газет аламын. Сейсенбі және бейсенбі күні газет журналдарды оқып тұру керек. Ол енді оның бәрін интернеттен шығып қарай бермейсің ғой. Керектісін аласың, керектігін керек емес. Газеттегі кейбіреулер қиып алуға тура келіп тұрады міне. Сондықтан да ол нәрселер міндетті түрде керек. Газет сатып алатын адам қалған жоқ дегендердің аузына қақпақ. Актер аптасына екі рет газет сатып алады. Ақпараттың көбісін интернеттен алып жатамыз. Google-дан қараймыз, не болмаса Instagram деген енді бүгінгі күні күнделікті күнде жаңалық соның бетінен айғайлап шулап шығып жатады. Сондай ақпараттарды, бүгінгі күннің ақпаратын сол жақтан аламыз. Сөзінің жаны бар. Сізбен біз де көзімізді тырнап ашқанда ел хабарын алдымен Instagram-нан біліп жататынымыз өтірік емес. Әлеуметтік желіге онша жоқпын енді. Жолдасым алады, не қылады, бірақ дегенмен мынау өзім сұхбаттасқанды қажет етемін. Достарым бар анда-санда жолығып, арнайы барып, оны телефон шалғаннан кейін соның орнында болып бір сұхбаттасып, жарым сағат болса да, 10-15 минут болса да. Қазіргідей жылдам дамитын заманда мүмкін кітап оқу босқа уақыт шығындау деп жүргендер бар. Осы босқа уақыт шығындау деп жүргендердің барлығы
со китап окууга жиберетин убакытын босқа чыгындап жүрмүн негизи. Солай ойлойт өздөрү, басқа убакыт чыгындап жүрмөсбүз ана мына. Алай эмес. Басқа энди эгерде кандай китап окуу керек болатын болсо, калай окуу керек болатын болсо, мен танитын адамдар бар го. Instagram бар. Жеке мен хабарласа, кай китаптан басап, кай китаптан аяктап керек экен, кандай китаптарды окуу керек экен, жалпы өзү тилди коормайт үчүндө, башкалар ой өрүсүн дамытуу үчүндө. Мен баарын акылсыз дей алмайм, дей алмайсың, өйткени көпкө топурак шашып болмойт. Мен бар арасында китап окуйтун азаматтар да бар, азаматчылар да бар, әсіресе журналистика саласынын мамандары өтө өзүбүздүн замандаштарыбыз өтө билимдүү. Әңгүмелесең кадимдей тушумду жооп аласың, кумарын таркап, шерин таркатып жакшы әңгүмелесесиң. Булай эстрада әнчилер менен әңгүменин сондайлыктары сондай болмойт. Айтор ас үйдүн төңөрөгүндө сол барып келиш алып келдиң айналасында ал ичинде дегендей. Хабарласкан адамга кеңесимен бөлүшүүгө дайынмын дейди китап кумар актер. Ар кимдин аузунан тышымды ой, тузу, әрі дәмі бар әңгіме мен келелі әңгіме есте бермейміз. Әрлі әңгіме айтар ауызды әр кімнен де кездестіре алмаймыз дейді өзі. Айырмашылық неде білесіз ба? Теледидар пультты, телефонды қолыңда ғой. Оны әр кез келген сәтте аша саласың, қарай саласың. Кітап үйде тұрады. Уақыт бар болып жатса немесе уақытымызды беріп кітапты оқу керек. Өйткені енді әрине интернет жүйелері жақсы ғой, бірақ кітаптың мысалы өзінің керегі нәрсесі бар. Сосын біз енді Құдайға шүкір кітап арқылы оқыдық қой, осы уақытқа дейін келдік. Сондықтан кітап оқу керек шынымен де. Ол да бір адамның өресінің, бір мәдениеттілігінің бір көрсеткіші деп өз басым түсінемін. Кітап оқитын адамның әрқашанда өресі биік болады. Қанша дегенмен түсінігі терең болатын секілді. Сондықтан ал интернет ол өзіңе қажетті деген тек анық-анық қана дүниелерді аласың өзіңе қажет деген. Сол жағынан жедел бір қажетті жұмысқа байланысты әрине өте қолайлы, өте керемет дүние заманауи, бірақ кітаптың өзінің бір астарлы, тұңғиығы, тереңде жатқан дүние деп бағалай. Босқа уақыт кетіру деп айта алмаймын. Енді кез келген адамда болады ғой, бір жазғы демалыс дейді, не болмаса бір жаққа бір барып өзің саяхаттап демалып қайтатын сәттер болады. Сондай сәттерді пайдаланып оқығанның ешбір артықтығы жоқ шығар. Демалыс пен кітап оқуды ұштара алсаңыз жақсы. Ал егер сіздің демалысыңыз ол кітап оқу болса, тіпті керемет. Көбісі қазір кітапты интернеттен оқып жатыр ғой. Көбісі қажетті нәрсе болатын болса деп. Менде ой кетіп жатыр кейін кезде. Мынау көбінесе енді басқаны айтпағанда да үйдің ішінде де енді бәрі соткіні ұстап отырады. Солар сол туралы да бір тақырып болатын шығар деген ойдамын. Өткені кейін кезде қатты беріліп кетті жастар. Мақсатымыз сын тағу емес, әсте айыптау да емес. Айдың күннің аманында қол қалт етсе кітап бетін ашып қоюда еске салған түріміз. Кәрі жас бірдей үлгі тұтар өнер адамдары оқи бастаса, тыңдарманның талайы да кітап оқып кетер кім білсін. Ашы шындық аяңдап та нысанаға жетті, әркімнің өз шындығы бар. Алайда біздегі шындық біреу, ол ашы шындық. Аман болыңыз, сәлеміңізде шын болсын. Бұл да менің шын сөзім.